Хабарымызды жалғастырамыз. Ардош жүрек қоғамдық бірлестігі мүгедектігі бар адамдар үшін облыстық тарихи өлкетану музейіне экскурсия ұйымдастырды. Мұнда олар туған өлкенің тарихымен танысты. Қатысушылардың назарына бірегей құжаттар мен экспонаттары ұсынылды. Мүмкіндігі шектеулі адамдарға жүріп тұру серуендеу қиын, сондықтан уақыты көбіне төрт қабырға да өтеді. Бүгінгі облыстық музейге саяхат оларды бір серпілтті. Ұйымдастырушылардың мақсаты да осы мүгедектігі бар адамдардың психоэмоционалды жағдайын жақсарту. Біз қазіргі таңда жастардың жекелеген санаттарымен жұмыс істеу бойынша шаралар ұйымдастырып, сол бойынша жұмыс істеп жатырмыз. Солардың бірі Абылайхан резиденциясына барып өткізген экскурсиямыз. Балалардың ата-аналары өздері де мұндай экскурсияларды жақсы көреді және үнемі қалмай баруға тырысады. Осындай жұмыстардың нәтижесінде біз патриотизмнің дамуына, сондай-ақ психоэмоционалды жағдайдың жақсаруына ықпал етеміз. Облыстық тарихи өлкетану музейінде өткен экскурсияға 8 адам қатысты, солардың бірі Эмма Пинигина. Ол қызы екеуі мұндай шараларға жиі қатысып отырады екен. Қызым екеуіміз Солнечный дом қоғамдық қорының атынан Ардош жүрек қоғамдық қоры ұсынатын барлығы шараларға қатысамыз. Біз арт-терапияда екі рет болдық. Бүгінде осы мұражайға келу мүмкіндігі туды. Біз музейде жиі боламыз, бірақ тағы бір рет келуді шештік. Себебі бұл біздің балаларымыз үшін өте қызық. Бізді ұмытпай барлығы шараларға шақырып жүргеніне өте қуаныштымыз. Барлығына үлкен рахмет. Айта кету керек, Ардош жүрек қоғамдық бірлестігі 10 жыл ішінде мүгедек адамдардың өмір сүру сапасын жақсартуға бағытталған 30-дан астам жобаны іске асырды. Дариға Қуаныш, Гүлжан Садуақасова, Урал Амренов, жаңалықтар қызметі.